Halkın kaltası kartoptun bağısını götürmeye jatkanda sebizdin konu da şarkta kalıtır. Ötkene azıktülük korunda kazır bar joğı 250 tonnadan astam önüm bar. Sauda ministerliği sebiz tapşılığın joyu üçün Özbekistan'dan importtayımız dey. Bırak Özbeklerden gözünde bağa jıl basından beri 55%'ke kımbat taptı. Kazakstan'a jetkenşe konu eselene beretini anıq. Kartoptun bağısına qatısı jağdayda osıgan uksas elde kartop ösürüşler jetkilikti. Bırak önümünün 360 000 tonnası arzan bağamen eksportka ketken. Al eksportталган өнүмдүн орнун толтуруу үчүн Иран менен Пакистандан 28 000 тонна импорттук картоп сатып алынган. Бул отандык картопко караганда 3 эсе кымбат. Сауда министрлиги картоп экспортуна тыйым салуу аркылуу гана баганы турактандырууга болот дейт. Бирок Ауыл чарбачылыгы министрлиги де жергиликтүү бийликте жыл сайын осу проблеманы жоюуда салгырттык тантып келет. Тек быйыл картоп алаңдарын улгайтууну жоспарлап отур. Көктемге ек жұмыстарын сапалы және уақытында жүргізу үшін қаржылай және материалдық техникалық қамтамасыз ету бойынша барлық қажет шешімдер қабылданды. Енді алдағы уақытта алқаптарға күтім жасау және егін жинау жұмыстарын дайындық бойынша маңызды жұмыстар бар. Сумен қамтамасыз ету мәселесіне ерекше көңіл бөлу керек. Экология министрлігі облыстардың әкімдіктерімен бірлесіп тез арада суармалы сумен қамтамасыз ету мәселесін шешу бойынша қажетті жұмыс жүргізді. Жыл басынан бері елімізде құрылыс материалдары да 16%-ке қымбаттаған. Әсіресе бетон, кірпіш, цемент бағасы шарықтап барады. Сырттан келетін шыны, арматура секілді материалдарда арзан емес. Жеткізуші компаниялар бағаның өсуін электр энергиясының, жанар жағармайдың және темір жол желісі қызметінің қымбаттауымен түсіндіреді. Арадағы алыпсатарлардың да әсері бар екені айтпаса да түсінікті. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі өндірушілер мен делдалдарға 30-ға жуық хабарлама жіберіп, бағаны төмендетуді талап етті. Құрылыс компаниялары мен отандық құрылыс материалдарын өндірушілер тарапынан спекулятивтік әрекеттерге жол бермеу қажет. Жосықсыз өндірушілер мен өнім берушілерге қатысты қатаң шаралар қабылдау қажет. Индустрия министрлігіне, әкімдіктеріне және Атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, құрылыс саласында импорт алмастыру бойынша жоспарлық жобаларды уақытында іске қосуды қамтамасыз етуді тапсырамыз.